Ақтөбе облысында 31 жастағы келіншек OLX сайтында діни кітап сатқан. Бұндай заңсыздықты интернетке мониторинг жүргізу барысында экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасы анықтады. Хаттама толтырылып, іс әкімшілік сотқа жолданды. Жалпы соңғы уақытта интернет арқылы діни әдебиеттерді сататындар саны артқан. Бұл заңға қайшы. Себебі діни мазмұндағы кітаптарды тек арнайы орындарға ғана сатуға рұқсат.